Ассаламу алейкум, арнамыздың көрермендері, бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы, студияда Арман Кенжебек. Аптаның алғашқы күніне келген айшықты ақпараттармен таныс болайық. Абай аудандық әкімшілігі қолдары білектен, аяқтары қарасаннан кесілген мүгедектерді баспанасынан қуып шықпақшы. Сейчас мы машину пригоним, мы вас загрузим, мы вывезем. Не ваши слова. Или я вру по вашему. Қаламыздағы каскад алаңын су басты. Алаңдағы су арнасы құдықтағы құбырдың жарылуынан пайда болған. Қаламызда RoboLand 2016 халықаралық робот техникалары фестивалі өтті. Шығармашыл жастардың жасаған құл темірлері қандай және оларды нендей мақсатқа пайдалануға болады? Сәлден соң. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Абай қаласының әкімшілігі 15 мүгедекті далада қалдырып отыр. Естеріңізге сала кетейік, осыдан біраз уақыт бұрын біздің арнамызда Вольный елді мекенінің жанындағы саяжайда тұрып жатқан 15 мүгедек туралы сюжет жарық көрген болатын. Тіршілердің араласуынан кейін қоғамнан тыс өмір сүріп жатқандарға еріктілер мен қол үшін созған халықта есеп болмады. Ал Абай аудандық әкімшілігі оларға тұрғын үймен көмектесуге уәде берген. Бұл жолы уәдесінен айныған биліктің кесірінен мүгедек жандар баспанасыз қалмақ. Баспана бабы оқиғасы бұдан бірнеше жыл бұрын басталған. Осыдан жарты ай бұрын біздің түсіру тобымыз мүгедек жандардың мұң мұқтажын тыңдап қайтқан болатын. Бұл туралы сюжет эфирге шыққан. Одан кейін тіптен көмектесуге ниет білдіргендердің арасында Абай аудандық әкімшілігі де болды. Сайлау науқанына дейін аңшыңсыз өмір сүріп жатқандарды саяси науқанның додасы аяқталғаннан кейін түртпектеу басталған. Бұған дейін бірде бір рет қарасын көрсетпеген әкімшілік қызметкерлері бізге қоқан-лоққы көрсетті, дейді мүгедектер. Сейчас мы машину пригоним, мы вас загрузим и вывезем. Все, не ваши слова. Только что сказали. Или я вру, по-вашему. Например, вот. Дауға айналған саяжай тұрған жерде осыдан 4 жыл бұрын дін қызметкері Сергей Безман сатып алған. Осылайша үйсіз-күйсіз жүрген мүгедек жандарға көмек бермек болған. Содан бері бұл жерде бірнеше адамдар тұрып жатыр. Ал әкімшілік қызметкерлері болса, тұрғындарды бейімде орталығына апарамыз, дейді. Дегенмен де ол да уақытша баспана. Бірнеше ай ғана тұрақ болатын мекен мәңгі мекен емес, дейді мүгедектер. Сондықтан тағы да далада қаңғып қалғылары келмейді. Бұл жерде панасы жандар жан жақтан келуде. Мұнда тұратындардың тек басты мақсаты өздері секілді қоғамнан тыс жерде өмір сүріп жатқандарға қол ұшын созу, құжаттарын қайта қалпына келтіріп дұрыс өмір сүру. Қарашаның қара жаңбыры мен ақпанның ақырған аязынан дірдектеп шығатындар бастарына дені дұрыс баспана болғандарын қалайды. Олар баспана сұрағаннан басқа үкіметтен қол жайып қайыр тілеген жоқ. Ал әкімшілік қызметкерлері осы тұрғындардың арасынан тіркеуге тұрғызамыз деп алып кеткен адамдарға айыппұл салып қайтарып жіберген. Сосын жаңа ана кісінен алып кетті, осы тақауда 2-3 күн бұрын. Барып та пропискаға отырғызыпты, штраф төлейсің өзің деп. Сондай көмек бар. Осылайша кеуделеріне ащы запыран тығылған қорғаусыз жандардың жан жарасы бітер емес. Меруерт Балкеева, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда каскад алаңын су алды. Тұрғындар жиі серуендейтін алаңдағы құдықтың су құбыры жарылып, Бұқар Жырау даңғылынан Жауынгер интернационалистер көшесіне дейінгі аумақты су басты. Аталмыш құдық мәдениет, демалыс саябақтары және гүлзарлар басқармасына тиесілі екен. Су басу себептерін ондағылар құбыр тиегінің жарылып кетуінен деп отыр. Келеңсіздікті қалпына келтіру үшін саябақ басшылары Қарағанды су мекемесіне ақылы түрде көрсетілетін қызмет үшін жазбаша өтінім берген. Согласно видов иной деятельности, Бүгін берілген өтініш бойынша Михайлов сумен жабдықтау цехының бригадасы каскад алаңындағы жағдайды ретке келтіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Қызметтік құзыретін асыра пайдаланған шенеуніктер жыл сайын көбеймесе азаймай отыр. 2015 жылы сыбайлас жемқорлыққа қарсы 200-ден астам қылмыстық іс тіркелген. Оның ішінде 63% іс сыбайлас жемқорлыққа тікелей қатысты қарастырылған. Осындай келеңсіздіктердің алдын алу мақсатында биылғы жылы мемлекеттік қызметкерлердің ісін қарайтын тәртіптік кеңестің орнына әдеп кеңесі құрылды.
2015 жылы қозғалған өндірістік 160 қылмыстық іс аяқталды. Оның ішінде 64-і сыбайлас жемқорлық болып табылады. Нәтижесінде мемлекетке 305 миллиард теңге шығын келсе, оның тек 1,5 миллиард теңгесі ғана өтелген. Ал денсаулық сақтау саласында 13 қылмыстық іс тіркелген. Сонымен қатар атқарушы билік органдары мен ішкі істер қызметкерлері де құзыреттік міндеттерін теріс пайдаланып, мемлекет қазынасын жымқырған. Қарағанды облысы спорт басқармасы лауазымды тұлғаларына пара ретінде сомасы 4,600,000 теңге қаражаттарды алған үшін істі болды. Бұдан бөлек қызметтік өкілеттігін теріс пайдаланып мөлшері 100,000,000 теңгеге бюджеттік қаражаттарын ысырап ету фактісі бойынша Қарағанды облысы бойынша ауыл шаруашылығы департаментінің басшысы Дәулетовқа қатысты қылмыстық сотқа жолданды. Қылмыстық ахуалдың басым саласының бірі білім беру саласы болса, осы салада 17 қылмыстық іс тіркелді. Өткен жылы тәртіптік кеңесте 53 іс қаралып, 21 мемлекеттік орган басшыларына ескерту жасалды. 43 адам тәртіптік жазаға тартылған. Республикалық облыстық ақпарат құралдарында сыбайлас жемқорлықтың алдын алу мақсатында түрлі материалдар жарияланған. Енді облыстық әдеп кеңесі сыбайлас жемқорлықты болдырмау, алдын алу және мемлекеттік қызметкерлердің мәдениетін көтеру бойынша қызмет атқармақ. 15-ші жылы қаралған 53 тәртіптік істің 12-сі бойынша материалдар мәні бойынша шешім қабылдау үшін лауазымды тұлғаларға жолданса, 33 тәртіптік іс бойынша кінәлі адамдарға тиісті тәртіптік жаза қолдану туралы ұсынымдар берілді. 8 тәртіптік іс қаралуы тоқтатылды. Елімізде сыбайлас жемқорлықты азайту мақсатында жазада күшейтілген. Айыптыларға тағайындалған ең үлкен жаза 15 жылға бас бостандығынан айыру және өмір бойы мемлекеттік қызметтен шектеледі. Шенеуніктерден қаншалықты әдептілікті сақтайтыны алдағы уақытта анықталмақ. Жаңабек Нарыф, Олжас Қабасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жарнамалық үзіліске кезек берейік, біздің арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымызды жалғастырамыз. Жұмыскерлерге айлап жалақы бермейтін кәсіпкерлер тізімінің көшбасында ArcelorMittal Теміртау компаниясы тұр. Аталмыш кәсіпорын өткен жылы өзінің қосалқы мердігерлеріне қаражатты дер кезінде аудармаған. Бүгінгі таңда аймақтағы 10 кәсіпорында 700-ден астам адам жалақыларын ала алмай жүр. Құқық қорғау органдары олардың қарызы бірнеше миллионды құрағанын айтуда. Өткен жылы облыстық прокуратураның араласуымен 6000 адамға жарты миллиардқа жуық жалақылық берешектері төленген. Мәселен, Теміртау металлургия комбинаты 1,5 жұмыскерлеріне 53 миллион төлесе, жыл басынан бері ірілі ұсақты мекемелерде жұмыс істейтін 300 адамға 15 миллион теңге қайтарылған. Олардың арасында өз әріптестеріне 4 миллион теңгені қайтарған Жезқазған музыкалық колледжі де бар. Осы жұмыс бойынша проблемалық кәсіпорындармен біраз жұмыс жасалынған. Былтырғы жылдың басында 154 еңбек сомасын берешектері 74 миллионға жылдың аяғына түрілген. Бұл бағытта тағы да бізде біраз кәсіпорындар бар. Бұл кәсіпорындармен жұмыс жүргізілуде. Кәсіпкерлер мен бизнесмендердің соңына шамалып түскен облыстық прокуратура құрығына Тройтек жауапкершілігі шектеулі серіктестігі де ілінді. 3 жыл бойы 100-ден астам жұмыскерлерін олардай шулатып келген кәсіпорын енді 120 адамға 37 миллион теңге төлейді. 2015 жылы тақырға отырған 3 кәсіпорынның жұмыскерлерге берешектерін төлетуге мүмкіндік берілді. Болат жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, Инвестком, 20-30 және Сарана резина техника кәсіпорындары. Олардың жұмысшылар алдындағы қарызы 38 миллион теңгені құрайды. Бүгінгі таңда төлем төлеу қабілетсіздіктерінен 77 маман зардап шеккен. Прокурорлардың айтуынша көптеген қарызгерлер ArcelorMittal компаниясының қосалқы мердігерлері екен. Арселорда олардың алдында берешектері пайда болған. Әрине, біз заңнамалық талаптар шеңберінде жұмыс жасаймыз. Бұл компаниялар мен Арселордың арасында келісім шарт бар. Қандай компаниялардың қарызы бар болса, олар сотқа шағымдана алады. Қарызын өндіріп алулар туралы. Содан кейін басқа да жұмыстар жасалынады. Өткен жылдан бастап 108 прокурорлық қадағалау актілері енгізілген болатын. Олар бойынша 31 лауазымды тұлға тәртіптік, 18 тұлға әкімшілік жауапкершілікке тартылды.
Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар жөнінде, Қарағандыда RoboLand 2016 халықаралық робот техникалары фестивалі өткізілді. Елімізде дәл осы бағыттағы еңірі жарыстың бірінен саналған додаға Ресей және Сербия мемлекеттерінің оқушылары да қатысты. Шығармашыл жастар түрлі мақсатқа пайдаланылатын техникалық құрылғыларын көпшілікке таныстырды. Дәл мына робот сызық арқылы белгілі бір затты белгіленген қашықтыққа жеткізіп беруге қауқары бар. Лего құрастырылымынан жинақталған қозғалмалы аппарат бірнеше тетіктер арқылы қызмет көрсете алады. Аталған құрылғыны Ақтөбе қаласынан келген Мәжет Жараспай дайындап шыққан. Робот техникасы саласына қызығушылық танытқан оқушы 3 жыл көлемінде осындай шаралардан қалмайтындығын айтады. Келешегін робот техникасымен байланыстырамын деген жеткіншектің мақсаты да айқын. Бұл маған тигізетін жас жері, бұл жарыстарға қатысамын. Осы жарыстардан мен көп жаңалықтарды білем, өзіме керекті жаттарды жинаймын. Да, менің басты мақсатым бірінші орын алу. Осымен екінші мәрте өткізілген фестивальдің ашылу салтанатына қатысқан облыс басшысы елімізде робот техникаларына деген қызығушылық туындап жатқанын сөз етті. Бұл үрдіске оң көзбен қарайтынын жеткізген Нұрмұхаммед Әбдібеков оқушылар мен олардың жетекшілерінің жұмысына сәттілік тіледі. Жастар спорт кешеніне ағылған жұрттың саны көп. Мұны ұйымдастырушылар шараның маңызды әрі пайдалы екендігін тілге тиек етіп отыр. Шараға қатысуға 50-ден аса оқу орнынан 200-ге жуық команда жасақталыпты. Фестивальді ұйымдастырушылар қосынан көрінген Кандидат ассоциациясының төрағасы Валерий Лебедев аталған жарыс шығармашыл жастардың талаптарын танып, инновациялық жаңашылдықтарға деген талпыныстарын арттыра түседі дейді. Но самое главное это праздник. Бұл шараны мереке деп айтуымызға болады. Ата-аналар мен балаларға келіп көруге робот фестивалі соншалықты қызық екендігін көз жеткізуге және қалада дәл осындай бағытта қанша үйірме жұмыс жасайтынын білуге болады. Соңғы жылда Қарағандыда мұндай 30-дан аса орталық пайда болды. Балалардың техникалық қабілеттерін арттыруға қолданбалы ғылымдармен айналысуға мүмкіндіктері бар. Әрине қызығушылық танытқан болса. Жеңіс тұғырынан көрінуге қарағандылық қатысушылардың мүмкіндіктері зор. Себебі шаһарымызда дәл осы бағытты жүзеге асыратын 40-қа жуық арнайы үйірмелер жұмыс жасауда. Жарысқа қатысушыларға жүлделі орындар мен 14 номинация тағайындалған. Ұйымдастырушылар мұнымен қатар өткізілген семинарлар мен шеберлік сыныптар арқылы оқушылар көп жаңалықтан хабардар болды дейді. Нұрлат Қонысбай, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Музыкалық білім беру үздігінің еңбегі еленді. Қаламыздағы тұңғыш балалар музыка мектебінің негізін қалаушы Базылхан Жолымбетовке аталған оқу орнында ескерткіш тақта ашылды. Ұлағатты ұстазды еске алуға одан тәлім алған шәкірттері де келді. Осы уақытқа дейін талай талантты музыка мамандарын шығарған нөмір 2-ші музыка мектебінің іргетасы 1948 жылы қаланды. Орталық Қазақстанда аталмыш саладағы бірінші оқу орнының ашылуы мен оның дамуына септігін тигізген Базылхан Жолымбетов болған. Директор болып тағайындалған Базылхан Ыбырайұлы алғашқы ұйымдастырушы ретінде мектептің ұстаздарын дайындап шықты. Балаларға музыкалық тәлім беруде сіңірген еңбегінің ерен екендігін бүгінгі басшылықта айтуда. Это человек, который Базылхан Ыбырайұлы соғыс жылдарынан соң директор болып тағайындалғаннан кейін елімізге жер аударылған азаматтардың арасынан ұстаздар қосынын дайындады. Өзінің жетекшілік қабілетімен мықты мамандарды жинап, талай музыка саласының мамандарын тәрбиелеп шығарды. Бүгінде шәкірттері әлемге танылған музыканттар. Ескерткіш тақтаның ашылу шарасына ұстаздың шәкірттері де келді. Солардың бірі музыка саласының майталманы Базылхан Ыбырайұлының қызы Гүлдана Жолымбетова. Әкенің сара жолын жалғаған ол бүгінде Америка Құрама Штаттарында шәкірттер тәрбиелеуде. Халықаралық джаз ассоциациясының құрметті мүшесіне музыка мектебінің қабырғасынан орын бұйырған тақтаны ашу құрметі бұйырды. Жадымызда сақталған адам мәңгі жасайды деген сөз бар. Әкеге деген сағыныш сәт сайын ұлғая береді. Одан бірнеше шәкірттер жоғары тәлім алған еді. Бүгін солардың бірқатары ұстазын еске алуда. Барлықтарыңызға алғыс білдіремін.
Гүлдана Жолымбетова әкесінің құрметіне естеліктер жазылған арнайы кітапта шығарған. Ескерткіш белгісінің ашылуынан соң ұлағат ұстаздың шәкірттерінің ұйымдастыруымен концерттік бағдарлама көрсетілді. Кеш барысында қонақтар арқадағы музыка саласының сара жолын салған саналы азаматтың есімін аталған мектепке беру туралы ұсыныстарын жеткізді. Нұрлат Қонысбай, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жас таланттарды анықтайтын облыстық жас қанат байқауы өз мәресіне жетті. Екі күнге созылған жарыс нәтижесінде әншілер санаты бойынша бас жүлдені Арманай Абдымамунова еленсе, жүргізушілер арасында Әлихан Абылбаев пен Гүлдана Тілегенова жұбы үздік атанды. Жеңімпаздар енді республикалық байқауда аймағымыздың намысын қорғайтын болады. Жиырмасыншы мәрте ұйымдастырылған байқаудың биылғы деңгейі де жоғары болды. Аталмыш жарысқа екінші мәрте бағы мен бабын сынап келіп отырған Арманай Абдыманумова осы жолы бас жүлдегер атанды. Тәттімбет атындағы өнер колледжінің түлегі байқауда Қарағанды қаласының намысын қорғады. Облысымыздан жиналған мықтылардың арасынан озып шығып, биіктен көріне білгеніне риза. Қасындағы қатысқан өнерпаздар өте мықты болды. Енді олардың арасынан шығу енді қиын болды. Бірінші турда Марқаба Сәбиеваның әні «Қай заман», ал бүгінгі екінші турда «Ада жолы» Лара Фабианның репертуарынан алынған. Биылғы байқауға облысымыз бойынша жарты жыл іріктеу жүргізілген болатын. Сол іріктеуден өткен 23 әнші мен 15 жүргізуші ақтық додада бақ сынады. Жүргізушілер арасынан Әлихан Абылбаев пен Гүлдана Тілегенова жұбы үздік атанды. Негізі жарты жылдай іріктеу өткізілді. 23 вокал орындаушылары және 15 жүргізуші биыл қатысуда. Солардың арасында биыл енді Арманай деген Қарағанды Майқұдық мәдениет үйінің қатысушысы. Сол Арманай деген қызымыз бүгін гран-при алуда. Мерейтойлы байқаудың жеңімпаздары мен жүлдегерлері дипломмен және қаржылай сыйлықтармен марапатталды. Жарыс соңында отандық эстрада жұлдыздарының қатысуымен гала-концерт өтті. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартай, 1-ші Қараған телеарнасы. Шет ауданының тұрғыны Бакиза Тұманбайқызының үш немересі бірдей дзюдо және самбо күрестерінен әлем чемпионы атанған. Ел намысын арқалаған Бейімбет Қанжанов, Айдын Дартаев, Жансай Смағұловтар осы отбасыдан шыққан. Алып анадан туатынын ескерген облыстық спорт басқармасы Бәкиза әжейді мерейтойымен құттықтады. Енді Жансай Смағұлов дзюдодан Рио Олимпиадасында ел намысын қорғайды деген үлкен үміт бар. Алып анадан туады деген асыл сөзге сай алып та спортшы да ұлымыздың биік белестеріне дәйім куә болыңыз. Бір шаңырақтан үш бірдей чемпион шығу сирек жағдай. Бейімбет Қанжанов самбыдан үш дүркін әлем чемпионы, Айдын Дартаев та самбыдан әлем чемпионы, ал Жансай Смағұлов дзюдодан Қазақстан чемпионы атанып, алдағы олимпиадаға үміткерлердің қатарына енген. Чемпиондардың бала күнгі сәттері, спортқа дайындығы бәрі үлкен үйде қара шаңырақта әжесінің қасында басталған. Облыстық спорт басқармасы чемпиондардың әжесі Бакиза Тымабайқызын 75 жылдық мерейтойымен құттықтады. Қарағанды өңірі спортшыларға бай өңір, сондықтан спортшыларды осындай деңгейге жеткізу үшін ол жаттықтырушының міндеті болса, осы спортшыларды тәрбиелейтін осы ата-ананың әкешенің мойнында. Сондықтан осындай спортшыларды тәрбиелеп спортта беріп отырған осындай аналарымыздың туған күнін келіп құттықтағанымыз біз өте қуаныштымыз. Балуандардың ыстық суығына кейіп тәрбиелеген Бакиза әжейдің 8 баласы 30-ға тарта немере шөбересі бар. Өзі сауда саласында 35 жыл қызмет атқарған. Отағасы Мейіржан Қанжанов екеуі осы балалар тәрбиелеп өсірген. Мейіржан ата 2003 жылы дүниеден озған екен. Бакиза әжей енді балалар жарысқа кетсе үйде отырып тақым қысып солардың тілеуін тілеп отырады. Олар жарысқа кетсе алаңдаймын. Ең бастысы амандығы. Әрине жүлдегер болып жатса үлкен қуаныш дейді кейуана. Смағұл Жандос Жанатұлы. Қазіргі олимпиадаға жүретін болып отырмын ки. Бразилия қаласында өтетін олимпиадаға соған қатынасайын деп отыр. Соның тілеуін тілеп отырмын енді.
Осы спортшылардың алғашқы бапкері ағалары Қайдар Қанжанов бүгінде жас сұңқар мамандандырылған жасөспірімдер спорт мектебінің директоры. Балуандардың анасы да ағасы да енді үш чемпионның алдағы жарыстардан жүлделі оралуына үлкен сенім артуда. Жаңабек Нарыф, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аптаның алғашқы күніне келген ақпараттар легі осындай болды. Қандай да бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.